Биылғы қысты қарсыз қарсы алған ақш үлкен қауіптің алдын алуға қамданып жатыр. Себебі өңірге соңғы 100 жылда болмаған қар мөлшері түсу мүмкін. Метеорологиялық қызметтің есебі бойынша қарлы бұрқасының кесірінен елге келетін шығын 1 миллиард долларға жетуі ғажап емес. Қазір Вашингтон мен онымен іргелес штаттардағы тұрғындарға сақтық шаралары ескертіліп, мектептер мен балабақшалар жұмысын тоқтатты. Дүрліккен жұрт дүкен сөрелерінен түк қалдырар емес. Күн райының күрт бұзылуынан көшелерде көлік апаты көбейіп, мыңға жуық әуе рейсі кейінге қалды. Алпауыт елді алаңдатқан ауа райының аужайын ақштағы меншікті тілшіміз Жігер Сәрсен айтсын. Қаңтар айы түгесілуге тақағанымен Вашингтон маусымның алғашқы қарын енді ғана көріп отыр. Жаңа жылда қара жермен қарсы алған ақша астанасы биылғы қысты ауылпассыз өткіземе деген күдік көптің көңілін күптетіп келгені белгілі. Алайда орталық Атланта аймағына таяп келе жатқан алапат қарлы бұрқасын халықтың үрейін қашыра бастады. Соның алғашқы белгісі небәрі тобықтан аспайтын бұлғардың өзі америкалықтарды әбден әбігерге салып үлгерді. Елдің шығыс жағалауынан жеткен қарлы бұрқасын халықтың дәл жұмыс уақытын аяқтап жатқан кешкі қарбаласқа тап келді. Вашингтоннан сыртқа шығатын штат аралық тас жолдар ұзын сонар көлік кептелісіне ұласып, түн жарымына дейін қозғалыссыз қалды. Дымқыл қардан тайғанақтаған жеңіл көліктер бір-біріне соқтығысып, бағыттарға бөгет болды. Бір ғана Вирджиния штатында сондай 163 жол көлік оқиғасы тіркелді. Алайда нағыз қауіп алда келе жатыр. Қарлы бұрқасын орталық Атланта аймағы мекендеген 50 миллион тұрғынға қауіп төндіріп тұр. Сол себепті билік өкілдері және төтен жағдай қызметіндегілермен тығыз жұмыс жасап жатырмыз. Суық ауа температурасы мен екпінді бұрқасын әсіресе Вашингтон, Нью-Йорк және Нью-Джерси аймақтарында ерекше байқалмақ. Ұлттық метеорология қызметі қалың қардың жұмадан дүйсенбіге дейін аралықта түсетінін айтып дабыл қағуда. Осыған орай бірқатар штат билігі төтенше жағдай жариялап, тұрғындарды сақ болуға шақыруда. Мектеп пен балабақша өзге де мемлекеттік мекемелер 3 күнге жұмысын тоқтатты. Бірнеше күнгі азығын қамдауға қарекет қылған халық дүкен сөрелерін босатып жатыр. Ет пен сүт, көкөніс айтпағанда тіпті қолшам мен күрекке дейін өтімді тауар түріне айналған. Биялай мен малақай, етік сияқты жылы киімдер де таусылуға таяған. Әдетте қысқы дөңгелекті біле бермейтін вашингтондықтар бір күн ішінде дөңгелек ауыстыру кезегінде анағұрлым ұзартып жіберді. Бірқатар жеміс жидек, құрғақ тамақ және сорпа түрлерін алдым. Бірнеше күнгі азығымыз дайын деп ойлаймын. Таңертеңгісін аздап қиналып қалдық. 40-қа жуық көршілермен бірге көлік қозғалысының қиындығына тап болдық. Алда бәрі жақсы болуға тиісті. Ауа райы қызметінің болжауынша демалыс күндері жауатын қар мөлшері 60 сантиметрге дейін жетпек. Бұл Вашингтон тарихында 1922 жылдан бергі рекордтық межеге жатқызылып отыр. Айтпақшы, ол кезде табиғаттың тосын мінезінен 100-ге жуық адам қаза тауыпты. Жігер Сәрсен, Ренат Садыров, 24 KZ, Вашингтон.